аймақ басшысы Даниял ахметовтың тапсырмасымен облыстық цифрландыру және архивтер басқармасының мамандары ауылдарға арнайы барып интернеттің сапасын жылдамдығын тексереді бұл жолы сала мамандары тарбағатай ауданына қарасты шорға ауылына ат басын бұрды облыс орталығынан шалғайда орналасқан елді мекендегі интернеттің жай күйі жайлы мирас талғатылы тарқатсын бір жыл бұрын шорға ауылында станция іске қосылып мобильді байланыспен қатар үш ж жылдамдықты интернеттің тартылғанына еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қатты қуанды алайда көзіміз ашылып сапалы интернет мүмкіндіктерін пайдаланамыз деген халықтың қуанышы ұзаққа созылмады себебі күні кеше ғана қойылған мұнарадан еш әсер болмады Баяқ жарта сол жартас қаламтор кей жерде өте әлсіз кей жерде мүлдем жоқ бұл теле Бұны бұл қойылғалы ешқандай интернет деген жақсы болады анау жақсы болады мынау жақсы болады деген ешқандай не болған да жоқ результат жоқ байланысқа жақсы интернет мүлдем үйде үш балам оқиды бір интернет бойынша мағлұматтар алу үшін өмір бақи загрузка осы ауылдың жетпіс сексен проценті осы теледваны пайдаланады ешкімнің ә, ә, осы мәз болып отырғанын көрген жоқпыз қысқасы осыны бір дұрыстап жасап берсе бір жыл болды әне келеді міне келеді жөндеп жатырмыз істеп жатырмыз дейді ауылдағы базалық станция мобайл телеком сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі тұрғындардың айтуынша сапасыз ғаламторға шағымданып бармаған жері баспаған тауы жоқ жап жаңа мұнараның не себепті осынша әбігерге салғаны белгісіз мамандар келіп жөндеу жүргізгеннен кейін екі сағаттай істеп тұрады олар кеткен соң қайтадан істен шығады деп налиды жұрт сетиміз ұстамайды балаларға сабақ оқыған қиын айына төрт мың теңге ақша төлейміз бір үйде мысалға күйеуім екеуміз кіреміз айына сегіз мың төлейміз бірақ ол ақшамызды бұл интернет ақтамайды терезенің алдында жабысып тұрамыз не ұстамасақ қысты күні далаға шығып жүгіріп жүреміз сонымен қатар станцияның жеке трансформаторы жоқ ол тікелей осы ауылдағы бір тұрғынның үйінен қуат алып отыр ал оның желісі еш қауіпсіздік шаралары сақталмай жердің үстімен жалға ғана салған сол маңнан жүріп өткен адам аң құс болсын тоққа түсу қаупі жоғары көріп тұрғандай мін мына жерде мына жерде кабельдер жатыр ғой жердің үстінде бұл жерде енді ауыл болған соң мал да жүреді қойды да бағат, осы жермен өткізеді енді міне жаңбыр соғады найзағай жел тұрады найзағай соғады енді бұл жерде енді жаман айтпай жақсы жоқ ертең бір адамның бір адамның обалына қалмасына кім кепіл тұрғындардың сөзінші мердігер ұйым жиырмасыншы маусымға дейін барлық оқуылықтарды түзетуге уәде берген ал тексеру әлде әлі жалғасады бұл жұмыстар жақта өңірдегі барлық ауылдарды сапалы ғаламтыр желісімен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді дейді мамандар мирас омарғалиев асхат ордыбаев алтай ақпарат